Hayırlı gün, kadirli körmen, okurman. Biz keşege Adil ağamızbın üzülüp qalğan suhbatı bugün jalğastıramız. Adil Ahmetov hazır bizde. Osı jerde otur eken. Hayırlı kech. Hayırlı kech. Qalay gör? Qalay esinip tur? Маған жақсы, біз оқырмандардан сұрау керек, көріп отырған адамдардан сұрау керек, қалай естіліп тұр екен біздің дауысымыз? Бір екі. Қалай естіліп тұр екен? Жақсы деп атыр. Жақсы деп атыр ма? Енді бір саусақтар көтеріліп жатыр жоғары. Бүгін. Ыңғайлап қойып алайық. Кеше енді бір жақсы әңгімелер айтылып жатты Әділ аға. Иә. Сондай көңіл күй жақсы бір. Көрермендерін қарамызда жақсы. Сөздерін жақсы. Содан күн болып кетті. Иә, содан енді жаңағы келеңсіздіктер болып қалды енді. Бүгін де сол атмосфераны қайтадан әкелеміз деп ойлаймын. Енді. Бұйырса, бұйырса. Есіңізге не түсті кешеден? Жалпы бала күндерден қалған өлеңдерден тағы келді ме? Енді көп қой өлеңдер неше түрлі. Өлеңнің әр түрлісі бар ғой. Жаңағы балалардың, қыздардың есімдеріне қарай кете береді. Жаңағы орыс ұлты дейміз, көршілеріміз орыстар болды, немістер болды. Орыстарды мазақтап айтатынымыз бар. Сол сияқты. Көп енді. Қазір айталатын екеуі бар ма ішінде? Ау. Қазір. Енді кеше біразын айтып тастадым ғой олардың. Соны мен ойлап отырдым, кеше кіре алмай қалған көрермендерім бәлкім енді келіп жатқан шығар. Иә, кішкене халықты енді енді жиналып жатқан сияқты ғой. Кіреге бірден өлеңнен бастап кетпейік. Ыңғайсыз болып қалмасын. Аха, жарайды, оны кейінге онда сақтай тұрайық. Оқырмандарымыз тағы да келсін. Кеше бір жақсы бір сұраққа, бір тақырыпқа келгенбіз, Нұрғат ағамыз туралы. Иә, иә. Өнердегі ұстаздарыңыз, әкелеріңіз, студенттік шақтар деген тақырыпқа да келеді бұл. Жалпы Нұрғат ағамыз туралы жастар театрының құрылуға дейінгі жаңағы жүрген академиясындағы өмірі және үлкен осындай бір тәуекел және соған жету осы туралы бір ауыз айтып өтсеңіз. Нұрғанат ағамыз енді біз ол кісінің шәкірті болғанымызға өте қуанамыз. Бақытты шәкірт деп есептейміз өзімізді. Нұрғанат ағайымыздың тәрбиесі ерекше ғой. Біз айтатынбыз, біздің курстың қыздарын өзіне айтатынбыз. Сендер Нұрғанат ағайдың шәкірті болған қыз бала, бітіріп дипломын алып шыққан қыз бала, ертең сендер мықты келінде боласыңдар деп. Өйткені ағайымыздың талабы зор, өте былайша айтқанда жаңағы тазалықты жақсы көретін, ұқыптылықты жақсы көретін, тәртіпке үлкен мән береді. Біз тіпті академия қабырғасында оқып жүрген кезде бір тамақ өзі біз үшін күнә болып қалатын, егер ағай көріп қалса. Мынау коридорда сөйлесіп тұрады ғой басқа курстың қыз жігіттері. Егер біз коридорда жүргеніміз ағайға көрініп қалсақ, ол біз үшін ақыр заман болатын. Оны ағай бір күн болмаса бір күн айтады. Ей, Таңдарбек, сен анау күні коридорда асан күн ұстап, қыздармен сөйлесіп тұрғанша осы сахнада жұмыс істемедің бе одан да? Сол секілді ол бәрін айтып шығады, ештеңені ұмытпайды. Сонда біз столовыйдан көрінбеуге тырысатын, столовыйға бармайтынбыз да. Өзіміз бірігіп, есте тамағымызды жеп, ағайдың айтатыны, сендер не мына өмірге не үшін келдіңдер? Тамақ жеу үшін келдіңдер ма? Ұйықтау үшін келдіңдер ма? Сендердікі мынау ғой, ұйқы, тамақ, туалет, қайттан ұйқы, тамақ, май, осы ма дейді. Жұмыс істеңдер. Тәулігіне 25 сағат жұмыс істеңдер дейтін бізге. Бір сағатын білмеймін, өздері тауып алыңдар дейтін. Ағайымыздың талаптары осындай. Иә, енді Нұрғанат ағайды былай білеміз ғой, енді спектакльдерінде көріп жүрміз. Ол кісі енді тірі тарихи тұлғаларымыздың бірі ғой қазіргі.
O kişiге din sağlık verir. Әлі талай спектакльдерін көреміз деп ойлаймыз. Және Нұрғанат ағамыздың керемет бір әңгімелері студент кезде әсіресе оқуды бітіргеннен кейін театр құру туралы сіздерге айтып беріп отыратын керемет әңгімелері бар деп естігім. Сол кезеңдерде бір ертегі секілді бір сіздердің көңілдеріңізді алдау, кішкене бір жаңағы қолдау білдіріп ұмтылдыру мақсатында айтылған секілді болғанмен қазіргі күні дәл сол орындалып жатыр деп айтылады. Солардан айтып бере аласыз ба? Ағайымыз, енді біз Астанаға келгеннен кейін жалақымыз 19 мың, 17 мың теңге аламыз айына. Жаңағы 6-7 жігіт бір бөлмеде тұрамыз, қыздар бір бөлмеде тұрады. Жалақымыз жаңа бірдеңе алмақ түгіл, айлық тамағымызға да жетпей қалатын, азық түлігімізге. Не жаңа театрымыз жоқ, сахнамыз ойнайтын, репетиция жасайтын жеріміз де жоқ. Не тұратын жеріміз анау, өзіміз Алматыдан келдік. Ол кезде кішкене Алматыда қымсана бағдарламасына шығып, Тазабеков театрында жұмыс істеп, ары бері кішкене көріп, телевизияның дәмін татып, киноның дәмін татып қалған кезіміз болатын. Сөйтіп келген біздерге Астанада бірінші жыл өте қиын болды. Бізді сақтап қалған дүние бұл тек сол ағайымыздың қанатты сөздері болды. Балалар, қыздар, мойымаңдар, әлі бәрі де болады. Бұл бір өткінші кезең, біз осыған шыдайық, осыдан өтейік. Біздің өзіміздің жеке ғимаратымыз болады, театрдың дейтін, әр қайсыңның пәтерлерің болады, әр қайсыларың көліктерің болады, әр қайсыларың атақты боласыңдар, сендердің спектакльдерің болады, әр қайсының мықты мықты. Және де біздің театрымызға билетті көрермен әлі кіре алмай, билет таппай жүреді. Біз сол күндерге жететінбіз дейтін ағай. Енді біз ол кезде жаспыз. Ағайымыз айтқан кезде ағайымызға құдайдай сенеміз ғой біз. Біз сеніп кететінбіз. Сонда хан ағалар айтатын. Сол кезде ағай сендерді сүйтіп айтып жатқанда, мә ағай, мына байғұс балдарға ер. Бірақ Аллаға шүкір, ағайымыздың дегеннің бәрі болды. Құдайға шүкір. Бірте-бірте сабырлықтың арқасында, еңбектің арқасында. Сонда ағай Алматыға кетеді. Алматыда курсы бар ол кезде. Жаңадан қабылдаған бізден кейінгі. Біз мұнда қаламызды ағай келгенше болды Алматыға кетеміз деп шешілеміз. Ой, не мынау жүрген жүрісіміз. Бір бөлмеде, 18 квадрат бөлмеде жаңа балалар бәріміз отырамыз. Бүйтіп қарасаң, Жандәулет ролкін жеп отырады. Бақыт жүр майкмен. Дәурен мына жағында қисайып жатыр кітап оқып. Алатын жалақымыз анау. Сон телевизор көріп отырамыз. Телевизорде бізден қатар жігіттер, қыздар шығып жатыр да, әртүрлі бағдарламадан, біреу концерттен, біреулер клип түсірген жаңа әнші болып. О, мынау шығып кетті ғой деп қоямыз. Анау да шығыпты. Молодец, молодец деп бір. Сон ақырында бір бірімізге қараймыз. Отырыс, мынау не үшін келдік Астанаға? Кім біз? Біздің осы ма не деп. Әділ ағаның дауысы қатып тұрған. Сол кездерде күйзеліске түсіп кететін кездер болатын. Бірақ оның бәрінен алып шыққан біздің ағайымыздың осы сөздері ғой, бізді сендіре білді. Жаңа сіз Нұрғанат аға туралы айтып жатқан кезде бір керемет сұрақ қойыпты. Сол ұстаз секілді шәкірті бар ма дейді? Қалай? Сол ұстаз секілді шәкірті бар ма дейді? Оны енді уақыт көрсетеді ғой. Иә. Ағайымыздың өзі де бірден ондай бола қойған жоқ қой. Ағайымыздың жас кезіндегі әңгімелерін тыңдасақ, ағайымыз мүлдем басқа адам болған. Бізден жас кезінде ол кісі бірінші актер болған өзі. Режиссер өзі айтады, режиссер боламын деп өмір ойламаған дейді. Ағайымыз кейіннен режиссер болды. Өзі айтатын, ағайымыз енді мықты актер болған деп айтатын. Содан ағай режиссерлыққа барған кезде Әзірбайжан Мамбетовтер айтыпты. Сен мықты актерсің ғой, не үшін келдің? Жаңағы слабый актерлар ғана режиссер болады деген екен. Сонда біздің ағай айтты, неге мықты актер да мықты режиссер болмасқа деп режиссерлықты бастап кеттім дейді. Енді Нұрғанат ағайымыз жалпы шәкірттеріне қарап отырсақ, енді өздеріңіз ғой алғашқы жаңағы
театрдын негизин калаган. Иә. Кай кайсынын да жанагы беш аспап дейди ғой, бирөөнүн боюнда бир нече өнөр табышкан. Мисалы энди өзүңүз отурсаңыз Дәурен агабызды айтсак болот. Азыр режиссурада да көптөгөн жумуштар аткарып жүр, энди актерлугун көп билет ғой. Ол кисинин композиторлугу бар, әншілігі бар, өлең жазат деп те естиген, мен өзүм көрген жокмун. Жандәулет агабызды айтсак болот. Жалпы сол сиздин буын жана кыздар бар, керемет, таланттуу, өтө дарынды. Соларга карап негизи Нурганат агайдын сиздердин бойларыңызга осындай керемет өнөрдү, өнөрдүн түрлөрүн сиңиргенин биз аңгарабыз. Одан бөлөк дәл Нурганат жакпай болуу ол бәлкім мүмкін емес шығар. Сондықтан әрбір жаңағы өнерпаз, әрбір суреткер ешкімге ұқсамайтын өзінің бір жеке шығармашылық адам ретінде қалыптасуы да бір жағынан солда дұрыс болар деген иә әрине ойда. Енді актерлік өнерде жаңағы көптеген талаптар бар ғой. Соның ішінде сіздер енді құлаш-құлаш текстер жаттайсыздар. Жаңағы 50-60 бет пьесалардан, спектакльдерден, киноларға түскенде қаншама сценарийлер бар. Оның бәрі сіздердің іштеріңізде жүреді ғой, кейбір жерлерде бір шығып қалатын шығар бір тақырыптарға байланысты. Сол болмасаң сізбен бір кішігірім ойын өткізсек көрермендеріңізді араластырып. Жақсы. Бұл жерде енді тек қана спектакль мен кино сценарий емес, поэзия болсын, басқа да дүниелер болсын, мен бір сізге сөз айтам, бір тақырып айтам. Сол сөзі бар өзіңіздің бір монологыңыз, немесе кинодағы кейіпкеріңіздің сөзі, немесе сол сөзі бар нәрсені жалғастырып кету керексіз. Сөйлем бұрап кетуім керек, иә? Иә. Дайынсыз ба? Дайынмын. Әрдайым дейсіз ғой. Ал біздің көріп отқан оқырмандар, сіздер де бір-бір тақырып дайындай отырыңыздар және осы жерде жазыңыздар. Менің бірінші айтатын, беретін жаңа тақырыбым түн деген сөз, Әділ аға. Қандай? Түн. Түн дейсіз. Түн. Түн. Түн, иә? Түн, түн. Айтайын ба бірден? Иә, айта беріңіз. Иә, айта беріңіз. Таңғы сұлуы, сен менің күндіз ойымнан, түнде түсімнен кетпей қойдың. Ризамын, дейді. Кімнің сөзі айтты? Жақсы. Иә, бір ауыз айтсаң жетеді ол сіздің жаңағы есіңізге түскен. Бұл жаңағы біздің Шыңғыс хан спектакліндегі Шыңғыс ханның сөзі. Таңғы кездегі. Иә. Біздің оқырмандарымыз әзірше белсенді емес, ары қарай жалғастыра берейік онда. Сен деген сөзбен көріңізші. Сен? Соңғы кезде тым қызғаншақ болып бара жатқан сияқтымын. Оның бәрі саған байланысты. Әсел, сен маған басқа адам болып жүрген кездері ерніңнен сүйудің өзі қол жетпес арман еді, деп кете береді абай. Рита деп отыр. Аха. Махаббат миниатюраларынан ба? Жаңа монолог? Иә, махаббат миниатюраларынан. Иә. Керемет монологтар ғой енді ол жерде. Мирас Әбіл, Рита деп жазды. Рита? Иә. Рита. Мирас Әбіл жазып жіберген ба Рита деп? Мирас Әбіл негізі марсианин деп жазу керек еді ғой. Рита. Рита деген бұл енді бізде анау не де ғой? Диляфруз? Диляфруздың төрт күйеуінде, иә, Диляфруздың төрт күйеуінде менің анау Пума деген кроссовкиімді Рита деп оқып қалады да Дәурен. Әмір жа, Рита емес, Пума деп басында жүрді. Иә. Одан кейін жігіттер деген тақырып беріпті, Елмира деген кісі. Жігіттер. Жігіттер? Жігіттер, иә?
Al jigittir, atka koningdar. Esinde mi? Kalaoğlum деген сөз дейт бұл енді. Мел деп жазып жіберді. А? Мел деп жазып жіберді біреу. Қиял деген сөз бар екен. Қиял? Гүлмарал деген кісі жазыпты. Қиялға таппай тұрмын. Рөлдерінің ішінде. Бір поэзия оқысаңыз да болады. Ішінде қиялы бар. Немесе жай қиялдай салыңыз, сондай түр жасап қылып көтіңіз. Қиялдап тұрмын деп. Жоқ, қиял деген... Қиял ғажайып ертегілері деген сөздер бар біздің кейбір рөлдерімізде. Еске түсіп тұрған осы енді. Мияу деген не? Мияу деген... Ертегілерде мысықты ойнағаныңыз болмаса енді? Мияу деген жағы... алғашқы махаббат спектаклінде Айболдың мяулайтын жерлері бар, әртүрлі мяуды айтады. Жа, мяу дейді, мяу дейді, мяу деп, неше түрлі мяуды келтіреміз. Көрген-көрінен бұл. Қолын айтқанда соңында. Өкініш деген бір жақсы тақырып беріпті. Өкініштің екінші парақшаңыз ғой деймін. Өкініш деген енді Мұқағали Мақатаевтың өкінбеймін поэзиясы бар бізде. Мынау YouTube-та жақсы тарап кетті. Біреу алаш деп жазып қойыпты. Алаш деген бізде сөз әсіресе мынау Нар тәуекел спектаклінде Абылай ханды сомдаймын, сол жерде көп кездеседі. Алатауда ағарыс, Сарыарқада бегарыс, Еділ жайық жанарыс, қазаққа біткен шартара. Одан арғы алталаш, жар саламын құлаға деп басталады. Өте жақсы. Тағы бір екі оқырмандардың тақырыптарын ай жол көрейік. Күндіп қойыпты біреу. Ай деген сөз бізде сұлу мен суретші спектаклінде көп кездесетін. Жағы көлдің бетіне қарап тұрып, ай сәулесі су бетінде дірілдейді, қалтырайды, ғашығын көрген ынтық жүрек секілді дірілдейді деген сөз тіркестер болатын ішінде. Рахмет көп-көп. Өте жақсы, жалпы өзіңіз ойнаған рөлдерге, өздеріңіз ойнаған спектакльдерге бір ойша сапар шегіп айттық. Менде Жастар театрының көптеген спектакльдерін қазір еске түсіріп жүрмін. Бұрын студент кезімізде сіздер ана оқушылар сарайында болдыңыздар ғой. Иә. Ол кезде енді бір спектакльге сол бірнеше рет барып бәрін көріп жүретінбіз. Одан кейін енді ғимараттарыңызға шықтыңыздар, оған да барып әлі күнге дейін сіздерді жаңағы сахнадан іздеп тұрамыз ғой енді бізде. Рахмет. Ал мына жерде жаңағы сәлеметсіз бе? Осы жылы шабытқа колледжге түсу деген ой бар. Емтихандарға қай бағыттар бойынша дайындалу керек деген сұрақты мен әдейі оқып отырмын. Өйткені бұл кісі әділ аға сіздер секілді, өздеріңіз секілді өнерден бір орын алсам, өзімді тапсам жүрген кісі шығар, бірақ сіздің сұрағыңыз бұл жерде емес, негізінде жаңа университеттің оқуға қабылдау бөліміне қойылу керек. Бірақ әділ аға шығармашылық жағынан бір нәрсе айтсаңыз осы кісіге. Әрине, ең біріншіден енді ол талаптар біз түскен кезде болған, бізге дейін болған, әлі солай шығар деп ойлаймын. Міндет түрде бір поэзия жаттап алыңыз, өзіңізге ұнайтын. Одан кейін қара сөз, қара сөз дегенге Абай Құнанбаевтың қара сөздері емес, кез келген прозалық шығармадан бір үзінді әңгімеден. Одан кейін мысал өлең арқылы сіздің юморыңыз көре, поэзия арқылы лириканыңыз тексеріп көреді. Одан кейін ән міндет түрде халық композиторларына немесе халық әндерінен дауысының диапазонын көрсететін бір ән білсеңіз жақсы болады. Және де уақыт бар әлі күнге дейін. Егер де гитара, домбыра тартам алсаңыз, гитара, домбыра үйренсеңіз, ол да үлкен бір жақсы жағын тигізеді. Керемет бір әсерлі спектакльдерде жаңағы сұранып тұратын дүниелер ғой ол да. Бір жағынан адамның рухына да қатты пайда тигізеді. Иә.
Әрине. комментарий оқып қалдым, жауап бере кетейін. Е Нұржан 99-20, ел арна арнасы бұрынғы ма деп сұрақ қойыпты. Ел арна арнасы қазір кино және театр бағытында қайта ашылды. Осы наурыз айында 3 жыл болды. Деген жас актерға не айтасыз деген секілді айтып отыр. Жаңағы енді оқыса оқысын. Әділ аға, біздің көрермен оқырмандарымыз сізге сұрақтарын жолдай берсін. Жақсы жақсы сұрақтар. Ал мен сізге бір құпияммен бөліскім келіп отыр. Ал, тыңдап көрелік. Бүгінгі эфирге кішкене дайындық жасадым өзімше. Сөйтіп жаңағы үйден бастадым, шыны керек басынан бастадым. Сөйтіп диванның астынан мынандай бір қара қорапша тауып алдым. Аха. Ашсам ішінде әртүрлі фотолар, жаңа видеолар, музыкалар, неше түрлі. Сосын бірнеше жаңағы парақтар шықты. Сол парақтарды алып қарап ақтарып отырсам, ішінде Әділ Ахметке қатысты бір қағаз бар екен. Ол қағазда Әділ Ахметтің ешкімге айтпаған өзінің ішінде сақтап жүрген ойлары жазылыпты. Қазір мен сізге соны оқып беремін. Ол туралы келісесіз бе, жоқ па? Бұл сіздің ойыңыз ба? Жақсы. Әділ Ахметтің ішкі ойында мынандай бар екен. Мен кез келген рөлді сойып саламын ғой. Актерлік өнер менімен аяқталады. Менен кейін актер күтпеңіздер деп. Жоқ, бұл болмайды екен, келмейді екен, ойға сәйкес келмей қалады екен. Сіздікі емес қой? Жоқ, менікі емес. Олай болса осы тақырып жөнінде бір ауыз айта кетейікші. Өйткені театрдың алдыңғы буыны болғандықтан сіздерге қарап өсетін жастар көп. Нұрғанат ағамыздың қаншама шәкірттері Алматыдан келіп жатыр, сіздерге қосылып жатыр. Сіздердің сахналарыңызды жаңағы енді ұжымдық жұмысты сондай бір ерекше көрсететін әрбір актерді пайдаланатын актерсіздер ғой. Сондай жастарға жалпы сіздің сеніміңіз қандай? Мысалы Мирғат секілді керемет актерлар шығып жатыр. Осы тақырыпта артыңызға бір қараңызшы, былай театрда ат тұяғын тай басар дейді. Ол өмірдің заңдылығы. Енді біздің артымызда өсіп келе жатқан қазір мықты мықты таланттар өте көп. Осының өзінде Бекжандар бастаған, Ербол, Нұрлыбек, одан кейін курстар жаңағы өзің айтқан Мирғат, Данияр, Елдос үшеуі де біріне бірі құсамайтын жеке дара таланттар. Олардан кейінгі курсы келген мынау Асланбек, Әбутәліп, Шыңғыс, жаңағы Нұрбек, Макай Нұрбек деген жігіт бар. Одан кейін қыздар да мықты ішіндегі біздің Назерке, Серікбол, Шыхназ, Қаламқас деген қыздарымыз бар. Әр қайсысы былайша айтқанда уақыт өткен сайын өздерінің бір дара жолдарын салып келе жатыр. Ешкімге ұқсамайтын, өздеріне лайықты театрда рөлдері де бар. Ешқайсысы тоқтап қалып жатқан жоқ. Біз айтатымыз, театр ашылған кезде енді біз бір белгілі бір әйтеуір қолымыздан келгенше дүние жасадық қой. Енді бізден кейінгі келген буындар ол нәрсені одан ары асыру керек, одан кейінгі одан асыру керек. Сол кезде ғана даму болады, сол кезде театрымыз өседі. Сондықтан да біз келіп біз ғана деген ондай ой жоқ, бізден кейінгілер бізден де мықты. Қазір театрымызда мысалы үшін музыкалық спектакльдер жақсы дамып жатыр, мюзиклдар қойылып жатыр. Оның өзі ол жастардың лебімен бірге келген дүние. Әрине. Енді бұл жерде ат аталмай кеткенде көптеген актерлар бар ғой енді, жаңа актрисалар. Олар да өз уақыты келгенде өздерін көрсетеді, өздерін таныстырады. Оған ешкімнің күмәні болмау керек деп ойлаймын. Енді мен сіздің тағы бір ойыңызды оқып бергім келіп отыр. Ревизордағы Хлестаковты негізінде мен ойнауым керек еді, өйткені бойым ұзын ғой деп жазып тұр. Бізге енді ол пьесаны ағай берді, оқыңдар ішінен рөлдерді өздерің кімнен ойнағысы келеді айтасыңдар, сосын бөлеміз деді. Үшінші курс оқып жүрген кезіміз.
Мен пьесаны оқып келіп, мен Добчинскийді таңдағам негізі. Добчинскийді ойнаймын деп. Ағай дуан басын берді. Таң дуан басы. Мен дуан басына келмеймін ғой. Дуан басына Азамат ойнау керек шығар. Бізде үлкеніміз Азамат қой деп. Бірақ дуан басын маған берді. Ал Христаковқа деген ол мүлде ондай ешқашан ойын болмаған. Христаковты екінші курста дәурендер отрывкпен бастаған жаңағы. Қысқа отрывк дейді ғой. Солай. Мен Добчинскийді ойнағым келген негізі. Бірақ дуан басы болып кеттік. Жақсы. Енді жаңағы Дәурен Серғазин ағамыздың да көптеген жүлделер алған, көптеген фестивальдерде сонда өзін көрсеткен жастар театрының кезіндегі керемет спектакльдердің бірі ғой, енді алғашқы спектакльдердің бірі. Бірақ енді спектакліміз бар. Әлі біз үшін ерекше спектакль ғой. Дәуреннің өзіне жаңа 100% оң жамбасқа түскен рөл. Мен тағы бір нәрсе айтқым келіп отыр. Мына жерде біз енді бұл көрермен үшін, оқырман үшін ғой бұл эфир. Сондықтан көп деген адамдар жазып жатыр екен. Егер жақсы сұрақтар болса, жауап бере кетейік оларға да. Драматург тума талант емес, ол еңбекпен келеді деген Исраил Сапарбай. Қазір мықты драматург деп кімді санайсыз дейді? Әрине, драматургия бұл өнердің ішіндегі ең күрделі салалардың бірі. Енді мынау комедия жағынан келетін болсақ, енді көбінесе комедия жеңіл, жаңа лирикалық комедиялар жағынан кейін кезде Қанат Жүнісовтің шығармалары жақсы қойылып жүр театрларда. Одан кейін қазір қолға қалам алып пьеса жазып жүрген драматургияның да әйтеуір ақырында бір шетінен бастап келе жатқан бұл Нартай Сауданбек ағамыз. Ол кісі актер негізінде. Ал енді осылай-осылай дамитын шығар деп ойлаймын өзім. Өйткені соңғы драматургияның жаңағы ең бір Қазақстанда мықты болып керемет бір серпіліс берген бұл Роза Мұқановалар болды ғой. Кәдімгідей тереңнен барлап жазған әртүрлі шығармалары. Қазір енді бөліп жарып анау мынау деп нақтысын айта алмаймын. Ал енді тағы бір қызық, бұл жерде пікір айтылыпты, соны мен сұраққа айналдырғым келіп отыр. Әділ десе әділсіз ғой, всегда әділ жүретін жігітсіз дейді. Қандай өтірік кездестірдіңіз осы сөзін? Қалай? Қандай өтірік кездестіріп тұрсыз осы сөзін? Енді мен өтірік десем, ол көр біздің жаңағы тыңдарманымызға ыңғайсыз болып қалады ғой. Былай жасаған екен да, ана Әбу Ханифа деген ғұлама бар ғой. Әбу Ханифа мағзам. Сонда ол кісі қасында бір адаммен жолда кетіп бара жатса, адамдар Әбу Ханифаны көріп, мені Әбу Ханифа бұл кісі түнде тұрып намаз оқиды, түнімен намаз оқиды деп айтады екен да. Сонда қасындағы кісі, сіз шынымен де түнде солай тұрып намаз оқисыз ба десе, негізі оқымайтын едім депті да. Бірақ енді мына кісі өтірікші болып қалмас үшін мен оқиын деп түнде тұрып намаз оқиды деген. Сол секілді ғой, адамдар сөйтіп санаса, оқуға тырысуымыз керек. Иә, өте керемет жауап болды. Тағы бір айта кететін нәрсе, біздің оқырмандарымыз бізге жақсы жаңағы пікірлер айтып, амандасып, жаңа Балқаш қаласынан сәлем айтып отқандарды көрдім. Баршаларыңызға сәлем, тағы да бір амандасып қойын. Мен таныстарым көріп қалып жатырмын арасында. Айгүл ханым бар. Баршаларыңызға тағы да бір сәлем шын жүректен. Өйткені бұл жерге смайлик жіберіп отқан адамдардың қай қайсысы да сізді жаңағы сыйлайтын, өнеріңізге сүйсінетін адамдар ғой. Әрине. Шегірін бір бүйткен бір смайлик жіберсе де ол да көңіл ғой, сондықтан оқырмандарымызға көп көп рахмет. Қазір ең алғашқы мектептегі рөліңіз есіңізде ме? Ондай болса қандай рөл дейді? Ең алғашқы мектепте ойнаған рөлім бұл Алдар Көсен рөлін сомдаған Наурыз мерекесінде. Есінші сыныпта оқып жүрген кезім болу керек. Сонда жаңа аттарды жасап аламыз ғой, таяқтан аттың басын істеп дейді. Байды алдайтын сахнасы болған, жаңағы тон мен тонды ауыстыратын, жаңағы астындағы атын ауыстыратын. Сөйтіп ойнап тұрған кезімізде
менің жаң қолымдағы атын түсіп кетеді, ана тон шешіп атқан кезде да. Түсіп кетеді, анау түсіп кетеді, ат бәрі дөгіледі. Содан бүйтіп аламды, сол кезде енді өзім импровизм ғой шығарып жіберген. Байеке, көрдіңіз ба, атымның семіздігі соншалық аяғында тұра алмай тұр деймін ғой. Онда мұғаліміміз риза болып, мен әділ тауып кетті, осылай шығып кету керек, ұялтпаған жоқ аты түсіп кеткеніне деп. Сол бір сәт есімде қалып қалған, оны ұстазыңыз әлі есіңізге түсіріп тұрады өзі. Оқушы кездегі бір тапқырлық қой енді. Иә, бір өзіңіз. Ондай сәтте сөз табу, жаңағыдай жағдайдан шығып кету қиын ғой. Әрине. Қазір мен мына жерде тағы да бір екі сұрақтар көріп қалдым, сізге оқып берейін. Дауыс пен дикцияға қатысты қандай жаттығулар жасауға кеңес бересіз? Вокалға қатысты болсын, дейді жалпы. Дауысқа байланысты сұрап жатыр. Дауысқа қатысты ең бірінші мынау тыныс аппараты дейміз ғой, дыхание дейміз, осы жағын ретке келтіру керек, дыханияға көп байланысты. Одан кейін резонаторлар болады, үш резонатор, төменгі регистр, орта және жоғары. Оның әрқайсысына жеке-жеке упражнениялар бар, орысша айтқанда. Оның енді соның бәрін күнделікті жасау керек. Одан кейін әр адамның өзіне қарай, кейбір адамда дефект болады мысалы. R әрпіне, S әрпіне, немесе тағы да басқа әріптерге. Оған жеке упражнениялар бар, жаттығулар бар. Оның бәрін күнделікті жасап жүрсе адам шығарады. Кейбір адамның дауысын төмен жағы болмайды, ол төмен жағын шығаруға болады. Бәрі жаттығумен келеді. Бізде ол жағынан да жолымыз болды. Мұрат Әбділбаев деген ұстазымыз, профессор, сахна тілінің маманы, сол кісінің шәкірті болдық. Біразімізге жағы дауысымыздың жөнделуіне үлкен себепкер болған сол кісі болатын. Сұрақ қойған оқырманымыз жауап алды деп ойлаймыз. Ары қарай жүре берейік. Гонорар қанша Томирис фильмінде құпия болмаса дейді. Міне мында бір жақсы сұрақ бар екен әділ аға. Жас режиссерлердің жұмысына қалай қарайсыз? Әлде режиссер үлкен тәжірибемен болу керек пе дейді? Екеуі де бар ғой. Кейбіреулерге тәжірибемен келеді бірте-бірте. Кейде тума таланттар болады. Жас кезінен бірден алғыр алып кететін, өзінің ішінде бар туылған кезінен. Екеуі де таяқтың екі ұшы бар деген секілді ғой. Ода шек жоқ, былай болу керек, былай болу керек деген нақты ондай жоқ. Бұл енді әділ ағаның ойы. Ары қарай, алдағы уақытта спектакль қою ойыңызда жоқ па дейді? Кейде ойда болады, бірақ енді әзірге уақыт кішкене тығыздау болып тұр ма, немесе оған қатты ден қойып жатқан жоқпыз ба, әзірше жоқ, бірақ болашақта бұйырса міндетті түрде. Дауыс туралы жауап беріп кетті. Мында бір мәселені көтеріп отыр. Ассалаумағалейкум. Эстрада әншілер неге кино саласында жүр дейді? Енді өнер деген дүние бұл кеңістік. Өнерге әркімнің ақ бар таласы дейді. Кино да бұл синтез өнер. Сен әншісің, сен кино түсірме, сен актерсің, сен ән айтпа, сен жаңағы, мысал үшін, экономистсің, құрылысшы болма деген негізі ондай заңдылық жоқ. Өнерде ол мүлдем ондай заңдылық жоқ. Менің ойым, өнерге әркімнің ақ бар таласы дейді. Бәрі өзінше көру керек, көрсін, ішінен іріктеліп өзі шығады. Халық өзі өзіне керегін бағалап, былайша айтқанда, халық өзі басады, халық өзі көтереді ол ішіне. Бірақ бәрі болай түсіріле беру керек. Өз іріктеліп шығады ішіне. Енді киноның да бір жағынан жанрына, оның несіне байланысты ғой. Өйткені классикалық кинолар олар жаңағы бөлек, кассалық фильмдер олар да бөлек. Бәрі де болу керек шығар. Иә. Қазір тағы бір сұрақты қойып отыр едім, загрузка болып кетті. Бір сұхбатыңызда пародия жасаңызды көріп қалып едім дейді. Содан бір пародия немесе дубляж жасаған рөлдеріңіздің бірін жасап көрсеңіз деп өтініш айтты. Енді
ол да туып кете беретін дүниелер ғой әр түрлі. Дауыстарды салып әр түрлі. Енді менің барысында, сұхбатымыздың барысында кім саламыз енді? Білмеймін мен. Кім боп жауап берейін сізге? Қазір мен оқып есімін оқып. Бақытжан Болатбекұлы деген кісі. Қазір қайтып жазып отса көреміз ары қарай. Әділ аға сізге бір керемет комментарий тұр. Саламатсыз ба Әділ аға, сүйікті актерімсіз. Жігіт Сұлтаны десе сізді айтар едім дейді. Рахмет ой пікіріңізге, көңіліңізге. Рахмет үлкен. Қуаныштымын. Жастар театрының спектакльдері және гастрольдері туралы сұрақтар қойылып жатыр екен. Оны енді Жастар театрының ресми сайтынан, парақшасынан білуге болады деп ойлаймын. Иә, Қырғызстанда енді сапарымыз болу керек еді, Түркия еліне болу керек еді, Германияға шығуымыз керек еді, бірақ осы карантинге байланысты бәрі әзірше тоқтап тұр. Сізді бір патриоттық жағынан да танығысы келіп отырған адамдар бар екен. Ұлтшылдық деген түсінік сіз үшін бар ма дейді? Әрине бар. Белгілі бір дәрежеде болу керек оның өзі. Міндетті түрде ол мен өз ішімнен мысалы жалпы адамзат десе бірінші қазақты бірінші орынға қоямын әрқашан. Менің инстаграмда да басқа жерде де мен оны бренді бірақ айғайлап айтпаймын, оны айғайлап ұрандатып айту мен ойлаймын ол міндет емес. Оны ісіңмен ақырындап көрсетіп өз өзің ұстанымың болу керек. Постарымыздың бәрі қазақша бізде. Онда Әділ аға, мен сізге бір өзімнің жеке сұрағымды қояйын. Біз енді өмір деген жолда қаншама дүниеміз жоғалтамыз, қаншама нәрселерді табамыз, сөйтіп жүргенде біраз жерге жетіп қаламыз. Өзіңіз де қазір міне орда бұзып қамал алуға кетіп бара жатырсыз. Қазіргі келген жеріңізден жүріп өткен жолыңызға бұрылып бір қараңызшы. Кімді іздейсіз? Қандай сағыныштар бар? Сағыныштар өте көп. Ең бірінші кеше өз балалықтан бастадық қой. Балалық кезімді сағынамын. Енді ата әженің қолында өсіп, атаның тізесінде тербеліп өскен бала болғандықтан атамды сағынамын. Әжемнің ертегісіне қанып өскен әжемді сағынамын. Кейде сыныптастарын сағынамын мектеп кездердегі. Дәл тура сол кезеңдерін сағынамын олардың. Тіпті болса қасында жүрген группаластар, достардың өзінде сол студенттік шағымызды сағынамыз. Енді сағыныш деген өте көп қой. Ол мен ойлаймын, мысалы бүгін күн өтсе, ертең біз бүгінгі күнді сағынамыз. Ол заңдылық. Ата әжемді сағынамын ерекше. Анаға апарар жол туралы айтып жатыр екен, керемет фильм деп. Осы туралы бір сұрақ қояйын. Анаға апарар жол Әділ Ахметовті қайда апарды, неге жеткізді? Жалпы Әділ Ахметовтің өміріндегі бұл қандай жол? Мен үшін өнерде де үлкен бір жолымды ашты десем болады. Ол танымалдылық жағынан болсын, жаңағы атақ даңқ дейміз ол жағынан болсын, маған даңғыл жолды ашып берген фильм бұл «Анаға апарар жол». Және тағы бір әзіл дейміз, «Анаға апарар жол» бізге әлемге жол ашты деп. Өйткені «Анаға апарар жол» фильм арқылы мен әлемнің біраз елдерінде болдым. Ақштан бастап, Ақш, Канада, Англия, Хорватия, Турция, одан қала берді, мына Гонконг, Сингапур, Бержағы, Ресей, Белоруссия. Біраз елдерді осы «Анаға апарар жолдың» арқасында көріп жатырмыз. Алда әлі сапарлар бар, Кореяға сапар бар, «Анаға апарар жолмен». Осындай. Өте септігі жоғары. Енді оқырмандардан тағы да сұрақтар күтеміз. Мен тағы бір өзімнің сұрағымды қойғым келеді сізге. Қара шаңырақтағы рөл дейді. Керемет ойнадыңыз. Рахмет. Қара шаңырақ мен үшін де ерекше. Қара шаңырақтағы Дәулеттің образын өте өзім жақсы көрем. Ешқандай қиналмай өз өзімізден ойнап шықтық. Ол Қара шаңырақ сериалы 100 серия болды.
Ақан Сатаев бізге еркіндік берді ол кезде. Төрт режиссер түсірді, бірақ үш басты кейіпкер, Азамат Сатыбалды, мен, Дәурен Серғазин. Біз өз рөлдеріміздің, өз линиямыздың режиссері болдық. Өзіміз айтып отырдық. Сонда бір ерекше бір шығармашылық аурасы болды ол фильмде, сериалда. Сондықтан да қара шаңырақ маған өте ыстық. Және кеше ғана келіп жатыр жан жақтан. Қара шаңырақ қазір Өзбекстанда көрсетіліп бастапты. Және Түркменияның кейбір арналарынан да көрсетіліп жатыр екен. Былтыр ғана Қырғызстанда көрсетілген қара шаңырақ Ата қоныш деген атпен. Енді жалпы біздің мына Орта Азия халықтарына мәдениетіне ортақ дүниелер көп қара шаңырақта. Үлкенге деген құрмет, жанұяға деген жалпы біздің менталитетіміз де өте жақсы әдемі көрсете білген сериал. Біз бүгін енді театр жөнінде көп айттық қой, міне біздің тақырыбымыз кино жағына қарай, кино тақырыбына қарай ауысып жатыр. Рекетер екі дағы өліңіз өзіңізге ұнады ма дейді. Енді оны ұнады, ұнамады деп айта білмеймін өзім шынымды айтсам. Бірақ енді ол кезде Ақан Сатаевпен ең бірінші жұмысым болған. Тікелей актер ретінде, ол кісі режиссер ретінде. Сонда кішкентай ғана роль, бірақ Ақан Сатаев сол кезде ерекше риза болды. Әділ үлкендер айтады ғой жаңағы, не бывает маленьких ролей деп, а бывает маленький актер дейді жаңағы. Кішкентай роль болса да, сен ойнағаның маған өте ұнады деп. Содан Ақан Сатаевтың көзіне де мүмкін түскен шығармыз, ол да бір себеп. Бір үлкен дүниеге кішкентай нәрсе себеп болады ғой. Сол секілді ғой. Ол рөлдің қайыры солай болды. Ақан Сатаевпен біздің таныстығымыз одан ары жақсы жалғасып кетті. Жаңағы қазір енді шынын айтқанда басты кейіпкерлерде ойнап жүрсіз ғой, былай айтқанда кісінің фильмдерінде. Мысалы театрда импровизация деген нәрсе бар ғой, жаңағы сахнада енді тірі өнер болғаннан кейін жаңағы қол кинода кездесе ма осындай, сондай бір сұрақ қойыпты. Иә, кинода да кездеседі. Әсіресе қиын кадрлар болады. Мысалы үшін біз анаға апарар жолда қайықтан секіріп түсеміз де соғыс сахналарында. Сонда келесі бір окопқа дейін жүгіріп өтіп секіреміз. Соны бір ғана кадрмен түсірген. Бір кадр 40 секунд, 40 секунд емес, 30 секунд шығар, 30-20 секунд бізбен бірге камера жүріп отырады, біз жүгіреміз. Қару жарақпен құмда. Ана киіміміз бар, біздің жан-жағымызда да тағы бір 50-60 адам жүгіреді, әр жерде атылатын дүниелер бар жаңағы. Ол бір кадр түсіру үшін 2 сағат дайындық кетеді. Әр анау жаңағы бомбаны қойғанда, оқты, жарылысты, каскадердің құлайтыны, соны бір кадрмен түсіруіміз керек те бүйтіп отырып. Сонда бірінші кадр түсірген кезде біреуіміз жаңағы кадрдан қалып қалдық, біреуіміз озып кеттік, ол болмай қалды. 2 сағат күттік тағыны, екінші дубль жасаған кезде актерымыздың аяғы тартылып қалды. Өйткені қайта-қайта жүгіре бердік қой. Үшінші дубль қалды. Оған 2 сағат дайындалды тағы да. Сонда 6 сағатымыз құр дайындықпен кетіп отыр. Соңғы дубль енді осыны түсіруіміз керек, әйтпесе ертеңге қалса ол қаншама ақша, қаншама күйіп кетеді. Шығын дейсіз, иә. Содан үшінші дубльде бастап келе жатқан кезде Гасановтың рөлінде ойнайтын актер, белорусиялық актер, соның үлкен пулемет болатын қолында. Жүгіріп бастаған кезде сол қолынан түсіп кетеді ғой. Бірақ ол оған қарамай, бізден қалыспай жүгіре береді соңына дейін. Жүгіріп барып секіріп құлайды. Кадр бәрі әдемі шығады, бәрі орында, жарылыстар да бәрі тура рет-ретмен шыққан. Бірақ қолындағы автомат ғана түсіп қалған. Содан енді қайтадан түсіре алмайды ол кадрды. Сол үшін артынан кейін ертесіне бөлек түсірді. Оған енді жүгіріп бастаған кезімізде иығына оқ тиген болады да қолына. Оның қолындағы пулемет ұшып кетеді. Содан бүкіл ары қарай сценарийде жоқ нәрсе, оның қолы жаралы, пулеметі түспеген, сол үшін ол атламай жанымызға бит қол ғанап жүреді. Солай түсіруге мәжбүр. Сөйтіп бір кейіпкердің былай айтқанда мінезі, жаңағы жердегі несі өзгеріп кетті ғой. Иә, өзгеріп кетті. Дұрыс айтасың.
Томирис туралы көп деген әңгімелер, пікірлер айтылып жатыр. Жақсы ойнағансыз деген секілді. Рахмет. Актер болмағанда қандай мамандық таңдайтын едіңіз? Мен ойлаймын, мен кейде бұрын ойлайтынмын, актер болмасам, мүмкін басқа бір КазГУ-ға түссем, АГУ-ға түссем, бәрібір олардың бір КВН арқылы, мүмкін жайдарман арқылы шығар ма едім деп ойлап қоямын. Өйткені бәрібір сахнаға іштей тартып тұратын да. Кейде ойлаймын, мен мүмкін бизнес жағына кетер ме едім. Немесе ауыл шаруашылығына барып мал ұстайтын едім. Нағыз болмай жатса дейсіз ғой. Ол да үлкен өнер. Өзім жақсы көремін ондай. Иә, ол енді әрине тілін білген адамға таптырмайтын. Біздің уақытымызда негізінде... Кім? Айта беріңіз. Біздің уақытымызда негізінде шектеулі, өйткені қазір осы ел арнаның парақшасында екінші сұхбатымыз басталады. Мен сізге біздің оқырмандардың сұрақтарыңызды қойыңыздар, үлгергенімізше жауап береміз. Ал мен сізге, әділ аға, тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Тыңдап тұрмын. Мынау біз көп қолданатын бір сөз бар жалпы. Жаңағы асқанда немесе кешіккенде, иә, кінәлағанда, бәлкім ақталған кезде 5 минут деп айтамыз жаңағы. 5 минут қана ғой деген секілді. 5 минут пайда үшін деген секілді 5 минут деген сөзді қолданамыз. Бірақ ол 4 минут болуы да мүмкін, бәлкім 6 минут болуы да мүмкін. Біз бірақ оны солай қолданамыз. Жалпы Әділ Ахметтің өміріндегі бір күніндегі немесе бір сағатындағы 5 минут бұл қандай уақыт? Айтайын ба? 6 секунд. Зу етіп өте шыға ма? Өзіңізге қиын болған рөлді айтып өтсеңіз депті. Енді кинодағы маған қиынға түскен рөл бұл Астана махаббаты менің сериалындағы Ерлан образын ойнаған кезде кішкене қиналған. Қатты уайымдап. Ең қиындау түскен сол кезең болды. Актерларға ең керекті бір дүние бар. Талғам дейді ғой, талғам. Бұл енді жаңағы кейбір актерлар деуге келмейді, кейбір өнерпаздарға ма, маңдайына жазылмаған, басына бұйырмаған кейбіреулердің. Ал кейбір ағаларымыз бар, сонда өте талғаммен қарайды кез келген дүниеге. Жалпы Әділ Ахметовтің ұсыныс қабылдаудағы кейіпкерді жаңағы келісім берген кездегі талғамы қандай? Сіз жалпы қандай талғаммен қарайсыз? Ең біріншіден ол жерде шынайылық болу керек. Мысалы маған рөл ұсынса, бір кино режиссерлар, оларда сол дүниедегі деген бір ынта-шынтасы, ықыласы мол болу керек өздерінде. Мәселе ақшасында, басқасында емес. Олар содан бір жақсы дүние жасаса, осы халыққа бір берер дүниесі мол болса деген олардың ойы болса сондай. Біріншіден мен сол ықыластарына қараймын. Ары қарай, өйткені өзіміз де қолдан келгенше айтып көмектесіп, сапа жағынан, басқа жағынан көмектесе аламыз ары қарай. Сондықтан да мен бірінші ықыластарына қараймын. Мысалы, әрине, саған ақша да бермейді, басқа да болмайды, бірақ мысалы бір студенттік жұмыс, бірақ қарайсың, өте жұмысы жақсы, жақсы жазылған, мысалы үшін оның кәдімгідей бір сені түсіргісі келіп тұрған сондай өзінің ықыласы бар. Соны сезгеннен кейін саған ол ақша төлемесе де, басқа болмаса да, соның өзі саған жетіп жатыр да, жұмыс істей бересің. Бұл енді бір жағынан өнердегі, жаңағы айтып отырмыз ғой, кумир санайтын адамдар бар. Мысалы сіздің өзіңізден үлгі алатын, еліктейтін, кейбір жақсы дүниелеріңізді өзіне сіңіргісі келетін, сүйсініп жүретін адамдар болады ғой. Егер ол шығармашылық адам, жазушы болатын болса, ол міндетті түрде сізді жаңағы прототип ретінде, Әділ Ахметовті
немесе бір кейіпкеріне актер ретінде сізді ойлап жаңағы сізді сол рөлге келтіріп жазады да содан кейін барып бәлкім сізге ұсынатын шығар. Бұның барлығы да жаңағы міндетті түрде жауап беру керек дүниелер және Әділ Ахмет ондай дүниелерге қолдау көрсетеді деп ойлаймын. Әрине, әрине. Жақсы тілектер айтылып жатыр. Рахмет сіздерге, Бір бәрілеріңізге. керемет сұрақ тұр екен. Керемет болғанда бұл қызық сұрақ. Енді бүгінгі Әділ Ахмет үшін бұл әрине қызық. Бір жағынан қалай ойлайсыз? Есіңізде бар ма жалпы фильмдерге барып кастингіне өтпей қалған кезіңіз? Мысалы Әрине. қазір болуы мүмкін мәселен. Әділ Әрине. Ахмет кастингіне сенбейді ешкім. Неге ондай көп болған? Кезінде Час Волка деген сериалға жаңа кастингке барып, тағы да басқа барып, сонда оған өтпей қалдық та. Бірақ сол сурет арқылы 1-2 жылдан кейін басқа фильмге өтіп кетеміз. Жаңағыда айтқанда ғой, әр нәрсенің өзінің қайыры бар дегендей. Мысалы Қазақ хандығына бардық кастингке. Қазақ хандығында ол кезде бірақ анаға апарар жол екеуі қатар түсіріліп бастады. Негізі ол жерге де кастингке барғанбыз. Тағы бір Әділ Ахмет жайлы қызықты тақырып бұл. Енді біз енді жаңағы театр сахнасындағы музыкалық спектакльдерде ән айтып жүргеніңізді білеміз, ол сіздің міндетіңіз. Ал одан бөлек театрдан тыс жалпы шығармашылығыңызда бір әніңізді мен өзім естідім, анаға апарар жол деген. Осы бағытта Әділ Ахмет ве әншілік жағынан ары қарай жалғастыру мүмкін бе? Жоқ, ондай мен ешқашан әнші болам деген арман болмаған. Енді актер бес аспап болу керек деп жатамыз. Актер ретінде ғана ән айта аламын. Оның өзінде бұрынғы біздің мектептегі үйренген гитарамен үйренген әндеріміз, көше әндері, дворовой әндер дейді ғой. Осындай әндер көбінесе репертуарымда. Өзім кейде бір үйде отырып гитарамды алып айтып жақсы жақсы еске түсіріп аламыз. Одан кейін әрине біздің балалармен бірге театрдағы қосылып арт жағында төменгі дауысты ұстап тұрғанымызға әйтеуір шүкір деп жүрміз. Жалпы Әділ Ахмет әннен де алыс адам емес, көріп жүрген танып адамдар біледі. Енді тағы бір сұрақ қояйын. Мен уақытқа қайта қайта қарап отырмын, кішкене ғана қалыпты. Мынау актерлардың да әсіресе кинода актерларды да кейбір тақырыптарға жалпы бөліп қарастыруға болады. Портреттік киноларға түсетін актерлар болады, комедиялық, одан басқа жаңағы авторлық деген бар. Одан кейін жай ғана бір көркем бейнені, үнемі сондай көркем бейнелерді ғана ойнап жүретін тарихи тұлғаларға қатысы жоқ рөлдерді ойнайтын актерлар бар. Мына жерде бір сұрақты оқып, содан есіме түсіп отыр міне. Әділ аға авторлық фильмдерге қалай қарайсыз? Және ондай авторлық фильмдерге түсесіз бе дейді. Авторлық фильм туралы ой бірінші, одан кейін сондай фильмдердегі Әділ Ахметов. Авторлық киноның да киносы бар ғой. Оның ішінде біріншіден менің ұлтыма, қазақ халқына бір нұқсан тигізбейтін рөл болса, көбінесе авторлық киноларда осы жағынан кем түсіп жатады. Одан кейін актерлық жағынан мен үшін қызықты болса, онда міндетті түрде түсем авторлық фильмге. Екінші сұрақ қалай дедіңіз? Екінші сұрақ, бұл екеуі бір сұрақ болған негізінде. Авторлық фильм туралы сіздің ойыңыз. Авторлық деп айттым. Сіз айтып кеттіңіз екеуінде. Хоббиіңіз қандай дейді ғой. Әділ Хоббиім ағам негізі футболшы футбол ғой. ойнаймыз, негізі хобби деп соны айтуға да болатын шығар. Футбол жақсы көремін, футбол ойнаймыз. Қабиғат ағамыз кіріп жатыр екен сонау. Сарыағаштан Мейірғат Амангелдин бауырымыздың әкесі, талантты кісі. Ол кісіге онда осы эфирді пайдаланып
Біздің қазақ өнеріне Мирғат секілді перзент сыйлағанына баршамыздың атымызға рахмет айтайық. Аға, аман болыңыз. Бәрекелді. Ұрпағыңыз жаңғыра берсін, көбейе берсін. Амин. Мирғат та енді бір эфирді арнайтындай жігіт қой, актерлік жағынан, әншілік жағынан. А, осы жерде мен есіме түсіп кетті әділ аға. Жігіт де аз дейді ғой. Иә. Қазіргі күнде алысқа бармай ақ қойыңыз, сіздің театрыңыздан да қарасаңыз болады. Бойына жетіктерді жинаған біреуді атап бере аласыз ба? Біздің театрдағы, мен айтайын, толық айта аламын, кез келген жігітті ал, жеті өнер емес, жетпіс өнер шығарып алуға болады. Бар. Мысалы енді ең бірінші мен үлкенімізден бастайын, Есқұлов Азаматтың өзі мысалы үшін. Жетпіс өнерді бойына тартқан жігіт. Ары бәрі кете береді. Жандәулет Батай. Иә, ол міндетті түрде Жандәулет, Бақыт Қажыбай, Дәурен Серғазин, Бекжан Керімбаев. Бақыт. Иә, айттым, Бақыт Қажыбаев. Ернар жағынан біздің ана директорымыздың өзі. Ернардың өзі таза бет қасқыр, жетпіс өнерді бойына сіңдірген, ән десе ән, күй десе күй, сөз десең сөз. Міне қазірдің өзінде чиновник басшылық қызметте де жүрді. Оның өзі өнер. Өнер әрине, ұйымдастырушылық, менеджмент деген, ол да кез келген адам жалын сипатпайтын асау секілді ғой. Оның да тілін білу керексің. Ал енді мен жастар театрының айтып отырғанымдай, жаңағы көптеген спектакльдеріне қатыстым. Алғашқы буынды өте жақсы білемін. Айнұр Рахипова секілді керемет актрисалар бар. Енді бұндай эфир болғаннан кейін, театрдың аты аталғаннан кейін мен ол кісілерді де осылай айтып кеткім келеді. Және Мирғат Амангелдин жағы жеті өнер деген тақырыпқа ол кісіні де қосып қоюымыз керек шығар. Әрине, бәрі дедім ғой, бәрі. Данияр, Мұрат біздің елдос, ол бөліп жармайды. Иә, оқырмандар баршаңыздан үлкен түсіністік танытуларыңызды сұраймыз. Өйткені бізде екінші эфир басталады қазір. Әділ ағамызға шығармашылық үлкен жеңістер, жетістіктер, қазіргі биіктіктен де ары қарай өрлей беріңіз деген тілегім ел арнаның атынан, біздің ел арнаның оқырмандарының атынан. Бүгінгі эфирімізге белсенді түрде қатысқан, пікір айтқан, әділ ағамызға сұрақтар қойған оқырмандарымызға да үлкен рахмет. Бұйыртса, ертең де одан кейін де ел арнада әділ ағамыз секілді біздің өнердің тарландарымен, әртүрлі суреткерлермен жолығатын боламыз. Эфирімізге кіріңіздер, өздеріңізге толғандырған сұрақты қойыңыздар, біз міндетті түрде жауап береміз. Және біздің бүгінгі эфиріміз сақталады, ел арна телеарнасының YouTube парақшасынан көре аласыздар. Біздің арнамыздың парақшасына тіркелуді де ұмытпаңыздар. Рахмет көп көп. Әділ аға, бір ауыз қоштассаңыз болады. Бұрдан керемет болды. Иә, саған рахмет, әдемі сұхбат жасадың, ерекше сұрақтармен. Өзің де өнердің ортасында жүрген жігітсің ғой, жан жақты ізденіп біліп. Саған шығармашылық табыстар тілеймін. Рахмет. Ұжымына рахмет үлкен, біздің қазақ киноларын насихаттап жүрген. Мен қазір шынымды айтайын, ең ұзақ көретін телеарнам бұл ел арна болды. Өйткені кез келген кезде қосам да, бұрынғы біздің ұмытылып бара жатқан кинолар, мен бала кезде көрген киноларымды қазір қайтадан жөндеп көріп жүрмін, мағынасын түсініп. Осы жағынан осындай мүмкіндік сыйлаған ел арнаға үлкен рахмет. Және бүгінгі біздің көрерменге рахмет. Бүгін енді көп нәрсе айта алмай қалсақ, ертең тағы да тікелей эфир бар Әлімхан ағамызбен. Бұйыртса, ертең де жолығамыз. Ал Нұржан, өзіңе сәттілік. Рахмет. Жақсы, рахмет көп көп. Аман болыңыз, оразаңыз қабыл болсын. Рахмет, өздеріңізге де. Ертең ал қадірлі көрермен, біздің парақшамызға тіркеліп кетуді үйреніңіз. Бізден жаңалық күтіңіздер, аман болыңыздар.